Хабарымызды жалғастырамыз. Өңірге Интернеws халықаралық ұйымының өкілдері келіп, медиа туры өткізді. Шеберлік сағаттарының аясында бұқаралық ақпарат құралдарында заманауи технологияларды пайдалану, тележурналистикадағы жаңа бағыттар, тың тақырыптар, оң өзгерістер туралы айтылды. Сондай-ақ ақпарат туралы заңға енгізілген өзгерістер мен толықтырулары сөз болды. Шараға Маңғыстаудың белді журналистерінен бөлек, мемлекеттік қызметшілер, өнер адамдары және журналистикаға қызығушылық танытқан жастар қатысты. Республикаға танымал журналист, қаракет ток-шоуының жүргізушісі Бейсен Құранбек арнайы келіп 25 жылдық тәжірибесімен бөлісті. Қатысушыларға арнайы сертификаттар табысталды. Айта кету керек, маңызды шараны облыстық ішкі саясат басқармасы ұйымдастырған. Алдағы уақытта мұндай тренингтермен жиі өткізіліп тұрады деп уәде берді ұйымдастырушылар. Мы хотим рассказать, во-первых, о новых трендах в медиа. Біз медиадағы жаңа бағыттарды түсіндірдік, аудиторияны жаулап алудың қызықты тәсілдерін үйреттік. Сондай-ақ ақпарат саласын қамтыған 6 заң, 16 кодекстегі өзгерістерді талқыладық. Жалпы Маңғыстау журналистикасынан үміт көп.